Әлем бойынша жылдың ең үздік боксшысы кім? Интернетте жаһанның үздік былғары қолғап шеберін анықтау үшін дауыс беру жүріп жатыр. Шыншыл блогерлер мен сыншыл пікірлерлегі блогерлер бағдарламасында. Ассалаумағалейкум. Орта салмақта WBA және IBU тұжырымдары бойынша әлем чемпионы YBC аталымының уақытша чемпионы белбеуінің иегері отандасымыз Геннадий Головкин 2014 жылдың үздік боксшысы атағына үміткер атанды. Қазнетте дауыс беру жүріп жатыр. Жылдың ең үздік боксшысын америкалық белгілі Bleacher Report басылымы анықтағалы отыр. Бұл атаққа отандасымызбен қатар филиппиндік Мэнни Пакьяо, ресейлік Сергей Ковалев, мексикалық Сауль Канело Альварес, америкалық Теренс Кроуфорд сынды танымал боксшылар таласады. Естеріңізге сала кетсек, биылғы жылы Геннадий Головкин 3 рет шаршы алаңға көтеріліп, барлық жекпе-жегін уақытынан бұрын жеңіспен аяқтаған болатын. Ең бірінші ол бірінші ақпанда Ганалға Сума Надаманы тізе бүктірсе, 27 шілде күні австралиялық Дэниел Кейнмен кездесіп, 3-ші раундта ұрып құлатты. Головкин 3-ші жекпе-жегін 18 қазан күні мексикалық Марко Антонио Рубиоға қарсы өткізіп, 2-ші раундта нокаутқа жіберді. Гена чемпион сөзсіз. Гена чемпион ғана емес, ол әлемдік көшбасшы. Объективті түрде Ковалевқа дауыс берейік. Дауыс беріп, үздікті анықтаймыз дейді. Боксты білетін жандар біледі кімнің кім екенін. GGG әлемде нөмір 1-ші. Геннадий Головкиннің келесі қарсыласы британиялық Мартин Мюррей отандасымызбен өткізетін жекпе-жекке дайындықты бастап кетті. Мюррейдің дайындығына дәлел болатын фотосуреттер Головкиннің ВКонтакт әлеуметтік желісіндегі 3G жеке парақшасында жарияланды. Пікір білдірушілер бұл жекпе-жекке қатысты қандай көзқараста? Генадан нокаут алу үшін дайындалып жатыр. Бұл боксшы мықты, ақшта оны дұрыс бағаламады. Гена жекпе-жекті 6-шы раундқа дейін жеткізсе екен деймін. Сосын арасында нокдаун болса, Осуману Адаманы жеңіп кеткендей етіп быт-шытын шығарса екен. Боксшылар шаршы алаңда 2015 жылдың 21 ақпанында Монакода кездеседі. Бұл жекпе-жек қос боксшының да карьерасындағы 32-ші кездесуі болмақ. Қазақстандық боксшы бүгінге дейін бүкіл қарсыластарынан басым түсті, ал британиялық боксшы 32 кездесуінің 29-ында жеңіске жеткен. Естеріңізде болса, Головкин 19 қазанда ақшта өткен соңғы жекпе-жегінде мексикалық боксшы Марко Антонио Рубионы 2-ші раундта нокаутпен жеңген болатын. Осылайша Гена орта салмақтағы WBA және IBU тұжырымдары әлем чемпионы белбеуін кезекті рет қорғап қалды. Сондай-ақ WBC тұжырымдары бойынша уақытша чемпион атағын жеңіп алды. Гена мықты, Гена барлығын сындырады деген пікірлерден шаршадым. Бұл бокс, бұл спорт. Спортта жеңіс те жеңіліс те қатар жүреді. Астанада болған кездесуде жанкүйерлердің бірі Генаға әлсіз қарсылас таңдайтынын айтып, ызасына тигенін білем. Генаның жекпе-жектерін қарап, оның осал тұстарын іздейтіндер көп. Аллах бұйырса, GGG жеңер. Сеніңдер тілекші болыңдар. Игаркада ұшақта қолымен итергендер әлеуметтік желі қаһармандарына айналды. Ал Ресей Федерациясының Батыс Сібір көлік прокуратурасы Игаркада Ту-134 ұшағын жолаушылардың итеріп, орнынан қозғалтуы фактісі бойынша тексеріс жүргізіп жатыр.
Әуежай қызметкерлері аталмыш ақпаратты жоққа шығарып, жолаушылардың бар болғаны осылайша көңіл көтергендерін мәлімдегеніне қарамастан, прокуратура қалайда болсын істің толық мән-жайын анықтауы тиіс. Ведомствоның баспасөз орталығы нақтылағандай, КТК авиакомпаниясының Ту-134 ұшағы 25 қараша күні Игарка Краснояр рейсін жасау керек болған. Алдын ала ақпаратқа сүйенсек, ауа температурасының төмендеуіне байланысты шассидің тежегіш жүйесі қатып қалып, салдарынан ұшақ ұшу жолына шыға алмаған көрінеді. Әлеуметтік желілерде жолаушылардың ұшақ бортынан шығып әуе кемесін ұшу жолағына қалай итеріп жатқан түсірілген суреттер жарияланды. Айта кетсек, бортта 74 жолаушы мен экипаждың 7 мүшесі болған. YouTube видеоресурсына оқиға орнынан түсірілген видео 35 мыңнан астам көрілім жинап үлгерді. Ресейліктер 50 градус суықта балмұздақ жеп, ашық терезелі ұшақпен ұшып жүр. Жер бетіне мұндай адамдардың барына да шүкір, өте көңілді жігіттер. Тал ек, үй тұрғыз және ұшақ итер. Балалайка мен аюда жүрді деп еді, сол шығар камераға түсірген. Америкалықтар мұндай ауа температурасында қатып қалар еді. Ресейліктер ызғарлы күні ұшақ итеріп жүр. Мұндай тек Ресейде ғана болады. Ұшақты itергендер аз кем уақыттан соң жұлдыз болып оянды десе де болады. Ұшақ маңынан түсірілген фото және видео кадрлар барлық әлеуметтік желілерге жарияланып кетті. Әуелі пікір білдірушілер саны көбейіп талқыға түсіп жатты, ал кейін әзілге жаны жақын әлеуметтік желі пайдаланушылары фоторедактордың көмегімен неше түрлі мән мағынадағы суреттер жасап шығарды. Ұшақты итеріп жүргендер әлемнің ең танымал ғимараттарының қасында немесе түрлі орындардан табылып жатты. Командалық рух. Алға, тек қана алға. Волгадағы бурлактар деген фильмді еске түсіреді. Мұндайға милары қалай жетіп жүр? Жақын күндері пойызбен кемені итеретін болады бұлар. Қытай көшбасшысы мен оның әйелінің арасындағы аса жылы қарым-қатынасқа арналған ән осы елдің ғаламторында кеңінен танымал болды. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин мен оның жары Пэн Лиюанның арасындағы махаббат аспанасты елінің азаматтарын қатты қызықтырғанға ұқсайды. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин мен оның жары Пэн Лиюанның видео жиынтығы бір сайтқа орналастырылып, бұл сайттан бейне көрініс соңғы 8 күнде ғана 56 миллион рет қаралған. Әнді Қытай орталығындағы Хайнан провинциясының 4 жас музыкантынан құралған топ шығарды. Бұл махаббат туралы ән, онымен ерлі зайыптылар арасындағы ыстық сезім жайлы ғана айтқымыз келді деп түсіндірді топ мүшесі Юи Шунзе. Мен ештеңе де түсінгенім жоқ, бірақ балаша жыладым. Рахмет, Джеки Чан. Көшбасшының қарапайымдылығы қайран қалдырады мені. Ролик рекордшы. Отбасына адал төраға деп ауыз толтырып айта аламын. Қытайлық мультимиллионер лашықта тұрады. 38 жастағы Лю Цзиньшон қайырымдылық жасау арқылы бақыттың байлықпен өлшенбейтінін дәлелдеді. Қытайлық мультимиллионер бар дүние мүлкін жұртқа таратып, өзі тау бөктеріндегі лашыққа қоныстанды. Оның қайырымды іс жасауына осыдан бірнеше жыл бұрын орын алған көлік апаты себеп болған екен. Лю Цзиньшон осыдан бірнеше жыл бұрын көлік апатына ұшырап біраз жылдан аман қалды. Өмірін түбегейлі өзгерткен жол көлік оқиғасынан кейін ол байлықтың өткінші түкке тұрмайтын дүние екенін түсінген. Менің дәулетті адам болғаным рас, сол кезде өмірімнің өзімен айтында жасырмаймын, алайда досым екеуміз жол апатына ұшырағаннан кейін өмірім түбегейлі өзгерді дейді Лю Цзиньшон. Ер азамат қарапайым лашықта өмір сүрсе де өзін бақытты санайды. Жол көлік оқиғасынан кейін ол буддистік философияны оқуға ден қойған. Ал әлеуметтік желідегілердің мұндай өмір ұстанымына көзқарасы қандай? Байлығын маған бере салғанда ғой. Мәссаған, осы қытайлық байманаптар мықты. Бұл рухани байлықтың дәлелі. Твиттердегі тірлік, Фейсбуктегі соңғы жаңалықтар легі блогерлер бағдарламасында. Блог сізден, баяндау бізден болсын. Біздің бағдарламамыз сондай-ақ 24.kz сайтынан көре аласыздар. Біздің арнамыздың онлайн көрсетілімдерін App Store қосымшасы арқылы көруге болады. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.